осы күнге шейін бір ей деген жоқ біз бір-бірімізге, қазақ кісілер. Жақсысында төріне біз шығамыз, біздің жақсымызды, олар біздің төрімізді отырады. Бір үйдің адамы құсап, түнімен күнімен біргеміз. Біз қазақстанлықтармыз. Біз бір халқымыз. Қазақ елі көмекке қолын созады, және біз бірге дос ретінде бірге өмір сүріп жатырмыз. Бүгінде Жамбыл жерінде 130-дан астам ұлт пен ұлыстың өкілдері тату-тәтті ғұмыр кешуде. Көп ұлтты Қазақстан нағыз бірлік пен ынтымақ кепілі болып отыр. Себебі қазіргідей батыс пен шығыс арасындағы ұлтаралық жанжалдың өршіп тұрған заманында нағыз бейбіт сүйгіш елдің үлгісін көрсетіп отырған мемлекеттер саусақпен санарлық. Еліміз бойынша 100-ден астам этнос топтары болса, оның ішінде қазір Жамбыл жерінде 80-ден астам өзге ұлт өкілдері тұрады. Ол өңіріміздің барлық аудандарындағы ағайындар. Мәселен, солардың бірі Шу ауданы, берекелі де бірлігі жарасқан Шу өңірі қашанда өзінің қонақжайлылығымен есте қалған деп сөзін бастады біз атбасын бұрған Байрам Халиловтың отбасы. Қарағым, ауылдың ішінде осы ауылда десен, мен әгер ұмытпасам, где-то бір 10-15 шақты ұлт бар. Барлығымыз қазақтың жерінде туып өскен адамбыз. Бір-бірімізмен жақсы болмасақ, бір-бірімізге сәлем бермесек, осы күнге шейін тыныш отырамайтын едік, бір-бірімізді жек көрсек. Құдайға шүкір, бір ауылдың, бір семьяның адамындай болып отырмыз. Міне, ең жақын жер деген көршім бар. 60-шы жылы көшіп келді. Осы күнге шейін бір ей деген жоқ біз бір-бірімізге, қазақ кісілер. Жақсысында төріне біз шығамыз, біздің жақсымызды, олар біздің төрімізді отырады. Бір үйдің адамы құсап, түнімен күнімен біргеміз. Халиловтар отбасының ол кездегі тағдыры оңай болған жоқ. Сталиндік репрессияның қылышынан қан тамып тұрған қиын кезде бұл жанұя Шу ауданының Жаңажол ауылына қоныс аударған. Бұл 1937 жылдың қара күзі еді. Алғашында олардың аталары Әзербайжаннан 12 адам болып шыққанымен Шу жеріне келгенде небәрі 6 адам ғана аман қалған еді. Алайда осыған қарамастан жергілікті қазақ ағайындар оларды жылы қарсы алды. Тіпті өздеріне жетпей отырса да бір үзім нанын бөліп берді деп еске алады бүгінде осы отбасының мүшелері. Сол үшін қазақ халқына қарыздармыз дейді олар. Ондан артық неміз, Құдай аманшылығын берсін. Тілді білмеген адам ол ұлтқа жатпайды. Ол өз тілін білмесе, өз әдетін білмесе, ол қандай не? Мына өкіметті отырғаннан кейін, мына өкіметтікін ең бірінші білуіміз керек. Мына өкіметтің әдетін, заңынан артық жақсылап тұрып білуіміз керек. Қалай біз басқа ұлтпыз деп айтамыз. Мен, например, шынын айтқанда, өз бала шағам болсын, өзім болсын. Мен Әзербайжанмын дегенде, қағазда жазылған болмаса Әзербайжан, фактически мен қазақпын ғой. Қазақтың топырағында туып, Қазақтың топырағында өсіп келеатын, мен қалай қазақтың тілін білмейін деген сөз. Ол қалай болады? Ол болмайды. Елдің ішінде отырғаннан кейін тілін білуіміз керек. Отаныңыз енді Қазақстан болады ғой. Сөзсіз, конечно, сөзсіз отанымыз осы. Отан үшін не керек болса, оны бәрін істеуіміз керек. Әрине, өмір жалғасады. Байрам Халиловтың әкесі осында тұрақтап, 1947 жылы Байрам Халилов өмірге келді. Қарапайым ауыл мектебін бітіргеннен кейін ол Алматы қаласындағы ауыл шаруашылығы институтына оқуға түсті. Сонда жоғарғы білім алды. Байрам Халилұлы үлкен қалада жүріп, өзіне көптеген қазақ достар тапты. Олармен әлі күнге дейін араласып тұратындығын жиі айтады. Оқу бітіргеннен кейін Байрам ағамыз туған жеріне оралып, көптеген жұмыстар істеді. Шу ауданының ветеринария саласының дамуына бір кісі атсалысты. Үйлі жайлы болды. Бүгінде ұл қыздары мен немере шөбересі бар. Ата-аналарым 56 жылда, в общем, көшіп кеткен. Сол уақыттан мен мектепке Әзербайжанда бардым. 10-шы класс бітіргеннен кейін опять судьба бросила меня в Казахстан. Это была моя мечта. Мечта была. Я училась еще в школе. Мектепте оқыған уақыттарда даже мечтала, что обязательно Казахстан поеду. Кетем Казахстанға бару керек. Это менің отаным, мен сол жерде туылған, значит, Казахстанды көру керек. Потом судьба меня бросила обратно сюда.
Байрам Халилов ағамыз өзі секілді ұлдары мен қыздарына да жақсы тәлім тәрбие берді. Ол қашанда балаларын адалдыққа, еңбекқорлыққа және біреудің алажыбын аттамауға шақыратын. Осының арқасында өсірген ұлдары еңбекқор болып өсті. Олардың барлығы да қазақ ұлтына құрметі ретінде қазақша мектепте білім алды, дейді Байрам Халилов. Осының арқасында үлкен ұлы инженер болса, екінші баласы мал шаруашылығымен айналысады. Үкімет қазір еңбек етем дегендерге барлық жағдай жасап отыр, дейді ауыл тұрғыны. Міне, көрдіңіз бұл әбден піскеннен кейін өзі ашылады да түсет жер. Бұл фундук қой сонда? Фундук. Фундук. Бұл обычно енді біздің осы Қазақстан жақты мен білмеймін, мүмкін мына Южный Қазақ, Чимкент жақтарда бар шығар, бұл жақта болған жоқ бұл. Болған жоқ. Сіз қалай өсірдіңіз? Соны сол мынасынан өсіріп, мынандай болды, енді урожай беріп жатыр. Ана жерде ана екеуі кейіннен уже мынауынан көшет қып шығарғанбыз. Әне, олар оды осы болады, соны мен келемін. Қалай қарап баптап жатырсыз, сонда қанша уақыт болды өсіргеніңізге? Ой, уже бір 10 жылдай болды, наверное. Әшейін күзге таман бұтағын лишінсін кесіп тастаймыз, болып тұра береді. Әзербайжандар 1935-37 жылдар аралығында Шығыс Кавказдан күштеп депортацияланған Әзербайжан халқының ұрпақтары. Әрине, бұл халықтар тағдыр тәлкегімен біздің жерге келді. Сондықтан да оларды еш жатсынбай, өз бауырына басқан қазақ халқының кеңпейілдігі мен дархандығын айтпай кетпеске болмас. Соңғы жылдары Қазақстандағы Әзербайжан ұлтының демографиялық өсу тенденциясы байқалуда. Ресми санақ нәтижелеріне сүйенсек, кейінгі 5 жылда әзербайжандықтардың саны 6.2% артқан екен. Бүгінде Қазақстанды мекендейтін Әзербайжан халқының жалпы саны 82.300 адамды құрап отыр. Ауыл шаруашылығын ұршықтай үйіріп әкететін Әзербайжан халқының көпшілігі егін және мал өсірумен шұғылданып, экономикамыздың өсіп өркендеуіне өзіндік үлес қосуда. Қазақ халқы мен Әзербайжан ұлтының ортақ тарихы сонау түркі заманынан бастау алады. Тарихи оқиғалар түркі халықтарының жеке-жеке ұлт болып бөлініп, бөлек мемлекеттерге айналуға септігін тигізді. Кейін омыртқаны опырған 30-шы жылдардың оқиғалары да әзербайжандардың тағдырын қазақтармен қайта тоғыстырды. Міне сол заманнан бері біз Әзербайжан халқымен ортақ отанымызды бір үйдің балаларындай бейбіт ғұмыр кешудеміз. Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем, ағынды су асқар тау гүлін сүйем, мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем, бар жандығын сүйем, қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Қазақстанда бар ұлттардың бәріне тату-тату өмір сүруіне, Қазақстан өркендей берсін, өсе берсін. Біз бір халқымыз. ВМТУ жидені жүнта. Қазақстан ава бола деме. Қазақстан ар деме. Мы счастливы, что живем в Казахстане. Успешный в единстве, успешный во всем. Узра сын истес, где айны кайт он сустыму, где сколько сурхан. Едны ж люди есть, чинители сукцезу. Мир и согласие. Главная ценность Казахстана. Шу жерінде бірлігі жарасып, бүгінде нағыз достық пен татулықтың үлгісін көрсетіп отырған тағы бір жанияның бірі Расуловтар отбасы. Бұл шаңырақта өзінің еңбекқорлығымен белгілі. Отағасы Алихан Расуловтың аталары соғысқа дейін түрік жерінен қазақ еліне жер аударылған. Сол кезден бастап бұл отбасының біздің жердегі өмірі басталды. Алғашында оңай болған жоқ. Жаппай қуғын сүргін. Одан кейін соғыс басталып, елдің еңсесін түсірді. Алайда 1950 жылдан кейін халықтың жағдайы жақсара бастады, дейді Алихан ағамыз. Ол қазір жермен айналысады. Мемлекет шаруаларға жасап отырған жағдайдың арқасында бүгінде көкөніс дақылын көп өсіреміз, дейді ол. Менің 3 балам бар, 5 немерім бар. Өзім бұрында 15 жыл құрчада, совет үкіметінің уақытында ана құмшекер ана құрчасында жұмыс істеген. Қазақтармен өстім. Арғындар мен. Достарым арғындар болған, менің арғындар. Азақ бұрында орыс болған, немес болған.
тағы да бар, орыс та бар, немес та бар, азербайджандар бар, достарым. В общем, біз как бір не, ана национально бір не. Отбасы, а бір не. Мен жонышқан бар, дарбыз едем, сонымен өмір сүреміз ғой. Алихан атамыз үйінде отырып, бау-бақша егумен қатар немерелерінде қарауды естен шығармайды. Ол бала тәрбиесі маңызды секендігін айтады. Балада жеміс ағаш секілді. Оған дұрыс тәрбие берсең, түзу өседі дейді қария. Осының арқасында ұлдарының көбі спортпен де айналысады. Мәселен, Бақтияр Расул қол күресінен бірнеше дүркін Қазақстанның чемпионы. Оның жетістігі барша отбасымыздың, барша ауданның жетістігі. Бүгінде ол мектепте жаттықтырушы болып жұмыс атқаруда. Ал келіні Асли Рашидова жөнінде сөз мүлдем бөлек. Ол үш тілді қатар меңгерген озық ойлы азаматша. Әкем айтқанда, өзге тілін бәрін біл, өз тіліңді құрметте дегенде қызым сені қазақша, қазақ факультетіне ағылшын тілін оқуға жібереміз деп ұсынды. Мен оны қабылдадым, себебі мен өзімде ағылшын тілін жақсы көргем, бірақ мен қазақшаға кішкене ем бар, соны қазақша оқып көрейін, қалай болады екен, соған барып 4 жыл колледжді бітіріп, сосын университетте 3 жыл оқыдым. Сонда университетті қазақша бітірдім. Сол 2013 жылдан бастап осы ауылдағы Қонаев ауылдағы Төлеби атындағы мектепте жұмыс істеймін. Ағылшын пәні мұғалімі болып жұмыс істеймін, бірақ қазақ сыныптарына сабақ берем. Асли Рашидова әкесі айтқан сөздерді үнемі назарда ұстайды. Тіпті өмірлік критерийіне айналдырған. Мәселен, ол үшін әкесі айтқан ең қадірлі сөз: өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген сөз. Асли мектеп қабырғасында жүрген кездің өзінде қазақ тілін жетік меңгеріп, ағылшын тілін тереңдетіп оқуға көшті. Үштілділік саясаты бұл бүгінде мемлекеттік саясаттың бір бөлшегі болып отыр. Асли да Шудағы Төлеби атындағы мектепте қазақ тілінен сабақ берген. Ол қазірде балаларды қазақ және ағылшын тілдеріне үйретіп жүр. Жалпы тіл білгеннің осындай артықшылықтары көп. Қай жақта болсаң да, қандай болсаң да, қазақ менің достарым болсын, қазақ елі көмекке қолын созады және біз бірге дос ретінде бірге өмір сүріп жатырмыз. Happy New Year's and I'll give more introduce than I'll give more introduce to be happy and Kazakh national traditional I must you in very very well peoples. Жалпы Қазақстан жерінде алғашқы түріктердің пайда болуы 16-шы ғасырға тиесілі. Бұл сауда қатынастарының дамуымен байланысты пайда болды. Одан кейінгі түріктердің көші-қон саясаты әртүрлі себептермен болып жатты. Оның ішінде қоныс аударушылардың басым бөлігі тың және тыңайған жерлерді игеру жылдары Ресейден келді. 1944 жылдың қарашасында түріктер Грузиядан Қазақстанға күштеп жер аударылды. Міне, бүгінде Қазақстан жерінде тату-тәтті тұрып жатқан түріктердің көпшілігі сол кездегі қоныс аударушылардың ұрпақтары. Бүгінде олардың саны 198 мыңнан астам адам. Бүгінгі ақысқа түріктер республиканың 11 облысында тұрып жатыр. Олар Алматы, Жамбыл, Қызылорда мен Түркістан облыстарында басымырақ. Алматы, Жамбыл, Қызылорда мен Түркістан облыстарының 46 мектебінде түрік тілі сыныптары ашылған. Барлық этномәдени орталықтардың қызметін Қазақстанда Ақысқа түрік этномәдени орталығы реттеп отырады. 1999 жылдан бері қазақ, орыс және түрік тілдерінде республикалық Ақысқа газеті шығып тұрады. Қазақстандағы түрік этностарының өмірі, тұрмысы мен дәстүрлері туралы баяндайтын түрік тілінде тәтті бастау. Парыс фильмдері жарық көрді. Түріктердің киімдері салмақты түсімен, ешбір тоқмамен, желбіршекпен сәнделмейтіндігімен ерекшеленеді. Қалай дегенменде түсі бөлек болса да тілегі бір, тілі бөлек болса да жүрегі бір халықтар еліміздің дамуына, өсіп өркендеуіне бір кісідей ат салысып келеді. Барлық халықтарды өз туыстары, өз ағайындарындай қабылдап, өз аш болса да бір өзім нанын бөліп берген қазақ халқының мейірбандығы, кеңпейілдігі мен дархандығы жасай берсін дейміз. Тілі бірдің білегі бір демекші, тәуелсіз еліміздің көк байрағы биік болғай.